адамның рухы жаңа үйде болады ғой. Сол рухы қай жерде болады? Сол уақытта сол үйде тұрып көре ма, көрмей ма адамдарды да, сол үйдің адамдарын. Ол жаназа жаңа қабірге қойылғанға дейін да. Енді рух бәрін көреді, бәрін естиді рух. Бұл анау Алла рахматынасын ғой баршамызда. Жақсы адам болған болса, мына өмірден жақсы амал істеп жүрген адам болса, Алла ешкім ақысын жемейді ғой. Ол адам иншалла сол ана жәннаттағы орны көрсетіліп тұрады екен де қабірде. Жәннаттың бір бақшасы ғой енді. Сөзі ол марқұм айқайлайды екен. Нап созып жатсыңдар, ертірақ апарып мені орныма орнықтырсыңдаршы жерге, көмсеңдерші деп байқайлайды дейді. Тездетіңдер деп. Марқұм ше. Ал енді Құдай сақтасын, жаңағыдай бір Алланың бұйрықтарын орындай алмаған болса, сондай бір дайындықсыз сондай бір болса жағдай, онда ол адам айқайлап қорқады дейді. Мені қайда алып бара жатсыңдар деп айтады дейді. Адам жаны үзілейін, қас қағым сәт қой. Сакаратул маут, сол қас қағым сәтте жанын суырып алған кезде жаңағы салих, жақсы адам болған болса, көзінің нұры жететін жерге дейін жәннаттан келген періштелер екі сап болып тұрады дейді ойынан. Сол қас қағым сәтте өте сондай қысқа уақытта жаны үзіле салысымен бірден оны жәннаттың бальзамдарымен бальзамдап, жәннаттың киімін кигізіп тастайды екен жаңа адамға. Сөйтіп, жаңа жәннаттың періштелері оны көтереді дейді аспанға, рухты. Аспанға көтерген кезде бірінші қабаттағы періште, ол жерде әр қабатта есіктер бар ғой, былайша айтқан кезде. Сөйтіп, сол есік ашылмай тұрып, ар жағында періште сұрайды екен, кімсіңдер? Мынау кім? Не деген қош иісті адам, кім бұл екен? Сөйтіп, ана көтерген періштелер оны мақтайды екен. Бұл Алланың пендесі, пәленшенің ұлы пәленше. Немесе пәленшенің қызы пәленше деген сияқты да. Бәрекелді, машалла деп, анау нелер ашады екен. Бірінші қабатта есік ашылады дейді. Екінші қабатқа кетеді дейді. Әр қабатта сондай оқиға болады. Кім мынау? Не деген жаңағыдай қош иісті шыққан, не деген адам? Сол кезде жаңағыдай таныстырумен ең соңғы 7-ші қабатқа барған кезде Алла тағала айтады екен, бұл пендемді мен топырақтан жараттым. Топырақтан қайттан тірілтемін қияметте. Бұны сол уақытқа шейін қайтарыңдар жерге деген. Періште қайтадан алып түседі екен да, рухты. Сол кезде мен жаңа айтқанда денесін нетіп уже жаназасын шығарып уже реттеп жатқан болады дейді. Рух қайтты дейді. Апарып мен Алла рахматынасын деп ана қабірге қояды екен да. Сол кезде барзақ әлемінде жанымен де тәнімен де адам сол жерде болады. Барзақ әлемі деп жатқан шыққан кезде қабір ғой, барзақ әлем деген қабір. Ол жер Расулаллах айтқан, ол жер жәннаттың бір бақшаларының бірі болады деген. Немесе Алла сақтасын тозақтың шұңқырларының бірі болады деген ол жер. Үшінші нәрсе болмайды. Не анау, не мынау. Ал енді Құдай сақтасын жаңағыдай бір пасық адам болса, Алланың сондай бір сүйген құлы болмай қалса, Алла сақтасын. Оның жаңағыдай қасқағам сәтте жанын анау ыстық темірді отқа салып тұрып кейін жүнге тығады ғой. Жүн жиырылып ана темірді бірден жабысып қалады ғой. Сөз ана темірді жүннен тартқан кезде ана бәрі жабысып қиын болып алынады ғой. Алла сақтасын, ана адамның жаны сөйтіп алынады дейді. Қиыншылықпен жан алады дейді. Сол қас қағым сәтте тозақтың жаңағыдай нелерімен тозақтың киімін кигізіп тастайды дейді ғой адамға. Жаңағы кісінің аруағына, рухына. Өте сасық болады дейді. Сөйтіп ана тозақтың періштелері оны аспанға көтерген кезде бірінші қақпада оны жаңағыдай айтады екен да. Кім мынау? Не деген сасық адам? Кім мынау өзі? Айтады, бұл пәленшенің баласы пәленше. Ашылмайды дейді ғой бірінші қақпаның өзі. Өткізе алмаймын, өткізуге хақым жоқ. Сөзі Алла айтады екен, бұл пендемді жерге қайтарыңдар. Қияметте бұл жерден тіріледі бұл деп. Рухты алып келіп, жаңағы тәнді жаңағы сәтте жаназа шығып келе жатқан болады дейді. Сол кезде тән жан айтады дейді, мен қайда алып барасыңдар, қорқамын деп айқайлайды дейді.
А егер сол сәтте ана адамның жан айқайын адамдар естісе дейді, анау жаназада адамдар тастап қашады дейді ғой бәрі. Соншалықты ащы дауыс болады ана жерде. Оған шыдау мүмкін емес дейді. Сондай үрейлі дауыс екен да. Алла Тағала жындар мен адамдарды сонда көзін көрмейтін, құлағын естітпейтін қылып қойған дейді. Адамдар әңгімесін айтып, темекісін шегіп кете береді ғой жаназаға. Ана жерде көң атса, мияқта бір әңгіме соғып тұрады. Білмей тұрды, не болады? Насыбайын атып, не болып жатыр, не жаңалық болып жатыр, огород не болды, анауыңды ектің бе, саудаң не әңгіме болыңдар. Егер ана кісінің жағдайын білсе, адамдар онда әңгіме айта алмай, қыбыр ете алмай қалады бәрі дейді. Дауыс естісе қашады бәрі дейді. Қорыққаннан да үрейлі дауыс анау. Көрдіңіз ба? Жаңа қабірге қойған кезде сондай жағдай, қиын жағдай болады дейді ондай кісіге. Сол үшін сол кезде ана жерлейді ғой. Жерлеп қабір жабылған кезде 40 адамнан кейін Нәкір Мүнкар деген екі періште келіп сұрақ жауап бастайды дейді. Отырғызып қойып. Сол себепті анау сүйектің иелері деген жаңағы марқұмның туыстары, балалары, жақын адамдары ғой. Сол мәйіт кірмей тұрып бірінші кіру керек сол. Кіріп тексереді, жатып көреді, отырып көреді, басын көреді, тимей ма, қалай кеңдігін көреді. Одан кейін барып кіргіз дейді ғой. Егер тар болып қалса, мынау тар ғой мынау. Деп соны реттеу керек те жаңағы. Өйткені ол 40 адам кеткеннен кейін екі періште отырғызып қойып сұрақ жауап алады екен. Ана басы тимеу керек деген содан қалған. Енді адамдар көміп кетіп бара жатқан кезде дейді, солардың ана аяқ киімінің ізін естіп тұрып жатады екен ғой марқұм. Сыпыр әңгіме айтып кетіп бара жатыр, ұзақтап. Балғанша ұзақтап жатыр адамдар. Енді мынандай жарма дейді, ләх дейді, ол жердің несіне қарап бола береді оразаға. Олар қалай тұрып отырады деген ғой. Енді мынандай нәрсе дегенде, мысалға дейді, мысалға кеме теңізде батып кетсе суға, ана адамды акула жеп қойса да дейді, оны барзақ әлемі үшін бола береді дейді. Біз ойлаймыз ғой, тек қана обязательно жаңағыдай қабірде болу керек, міндетті түрде сондай бір бөлме жоқ, ондай емес. Барзақ әлемі болу керек бола береді деген. Қабір рахат көретін жер болса көре береді деген. Қабір азап көретін адам көре береді деген ғой. Оның денесі шашылып жоқ болып кетсе де, күл болып жоқ болып кетсе де, бірақ жаны ол жоқ болмайды ғой. Алла Тағала адамның жанын мәңгіге жаратқан. Оған сұрақ жауап жүре береді. Бірақ ол жерде көрдіңіз бе, көп адамдар ғалымдар айтады, мән бермейді дейді. 3-ақ сұрақ қойған екен ғой деп айтады дейді. Сол 3 сұрақтың жауабы мына өмірде істейсің сен. Яғни өмірде сол 3 сұрақтың жауабына дағдыланып, амал істеп, себебін жасап, Аллаға тәуекел деп жүре берсең, Құдай аузыңа салады да сол сөзді. Бірінші сұрақ, Раббың кім деп айтады дейді. Раббым Алла деп айту үшін адам тірі кезде Алланы іздеу керек та. Ізде дегенде андай Алла бауырларымыз сияқты емес. Құлшылықпен іздеу керек. Аллаху акбар деді ме? Хайя алал фалах деді ме? Құтылуға асық, хайя алас сүлә, намазға асық деді ме? Құлшылықты іздеу керек та адам. Иншалла аузымызға салсын да сол жерде Раббың кім деген кезде Раббым Алла деп айту үшін Алланың бұйрығын орындау керек. Алланың қайтарған адам қайту керек та. Сол кезде иншалла ол адам кәдімгідей нық жауап бере алады екен да, Раббым Алла деп. Екінші, дінің не деп сұрайды дейді. Дінім ислам деп айту үшін діннің қағидаттарын орындау керек та адам тірі кезінде. Енді барғаннан кейін көреміз ғой деп жүре берсең, көресің точно. Оған күмән жоқ көретініңе. Бірақ қандай жағдайда көресің сен оны? Ол жағы қорқынышты. Көрдіңіз бе? Дәл сол жерде андай соқыр батыр болудың қажеті жоқ та. Андай көреміз ғой барғаннан кейін. Мен үшін уайымдамай ақ қой. Сен үшін уайымдап жатқан жоқ. Белгілі, осы отырған әрқайсымыздың қабіріміз бөлек-бөлек болады. Даже қатының жанында жатпайды, балаң жанында жатпайды. Ол белгілі. Сен үшін ешкім уайымдап жатқан жоқ. Тек мамандар жеткізеді, болды, істесең істе, істемесең болды, көре бер өзің дейді. Сен ешкім қайғырып жатқан жоқ дейді. Көрдіңіз ба? Жаңа жай сөзден ол. Мен үшін уайымдамай қойсайшы бауырым. Барған екен көремін ғой, өзім жауабын беремін ғой дейді. Көппен көрген ұл той дейді. Тұра тұр бауырым. Көппен көрген ұл той дейді, көппен көрген тағы басқа дейді. Ол ешқан кезде сол сұрақтың жауабы қалмай айтқан өмірде болады деген да. Дәл сол мезетте айта салатындай нәрсе емес деген.
Құдай сақтасын деген, егер оған дайын болмаған адам болса дейді, анау негізінде анау пеште, жаңа сұрақ жауап болатын пештер өз кейпінде келсе қорқынышты дейді. Дауыстар анау күңгірлеген, анау найзағайдың сияқты жарқылдаған, өте не сұсты дейді. Ондай адам қатты қорыққан кезде мына тіл арқаға кетеді екен, күрмеліп арқаға кетіп қалады екен ғой тіл. Өзі деп айтады екен да бейшара. Ей Раббың кім дейді. Дінің не қай пайғамбардың білсін деген кезде Алла айтады екен, пендем өтірік айтып жатыр. Жаңағы сол өмірімен дайындалып, Раббым Алла, дінім ислам, пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам деп жүрген адам өмірін сол сүннетке бұрып, соған жақындатырып, өмірін шариғатқа лайықты көріп, лайықты келмеген жерін алып тастап, сөйтіп дайындалып жүрген адамға Алла тағала салып қояды екен да тіліне. Құранда Алла айтады ғой, біз олар дүние ақыретінде оларды бекем қылып қоямыз дейді сөздерін дейді. Соның тәпсірінде соны айтқан ғалымдар. Бұның біреуі қабірде деген, екінші ақыретте Алла саған бекем беріп қояды дейді. Былайша айтқан кезде ана періштелер оны білмейді дейді. Періштелер біз сияқты жаратылыс мақұлық қой. Олардың миссиясы, Алла тағала айтады ғой аятта, оларға берілген тапсырманы екі етпей орындайды олар дейді. Бұл олардың миссиясы, әл бекітілген өзінің лауазымдары бар, олар сонымен айналысады. Бірақ Алла тағала өз рахматымен ана адамдарды біз жауаптарын бекем қылып қоямыз дейді сөздерін дейді. Яғни тіліне салып қояды екен да, не сұраса да айтып бере береді. Омар ибн Хаттаб осыны естіген кезде, я Расулалла деген, сол сұрақ жауап алатын періште келген кезде менде мына память орында бола ма деген ғой. Мен ес түсімді білем ба дейді. Деген кезде ондай жауап беремін иншалла деген ғой. Сенімді айтқан дейді ғой Омар Адақан ғой. Ойлаңызшы, қазір кім сенімді айта алады? Ешқайсым сенімді айта алмаймыз. Бірақ Омар сенімді айтқан да. Неге? Өткен сахабалар дайын болған ғой оған. Ол бірақ сұрақ қойған ғой. Я Расулалла, сол сұрақ қойған кезде мынау ақыл есім, яғни есімді біліп тұрам ба деген ғой. Бәрін біліп тұрасыз деген. Онда жауап беремін иншалла деген ғой. Өткен ол өмірін соған дайындаған ғой. Кәдімгі сенімдікпен айтқан да, келе берсін деген ғой. Дайынмын деген ғой оған. Омардың сөйтіп айтқан ғой. Сосын барзақ әлем бауырлар, былайша айтқан кезде мына өмір мен ақыреттің ортасын жалғайтын әлем ғой. Қазір ешкім тозақта емес, ешкім жәннатта емес. Кім өмірден өтсе, бәрі сол бар жердің астында көміліп жатыр. Енді қияметте ең бірінші пайғамбар айтты, мақтанғаным емес, ең бірінші менің қабірім ашылады деген да. Ең бірінші мен қабірімнен шығамын дейді пайғамбар алейхиссалам. Одан кейін ақырындап деңгейіне қарай шыға береді екен, адамдар тіріле бастайды. Бірақ сол сәтке дейін адамның бәрі сол жерге жерленеді. Сол үшін мынау шариғат бойынша сол бейіттің де өзінің көму, зираттың несінің өзінің бір шеңбері бар еді да. Оны адамдар қазір мамандармен кеңеспестен әркім өзі ойына келген нәрсені істеп жатыр ғой. Барады, жерді сатып алады, қоршап тастайды, әулетімізбен осы жерге жерленеміз деп. Ана әкесі ма біреу қайтыс болса, үстіне мавзолей тұрғызып тастап жатыр. Оның бәрі дұрыс емес. Ғалымдар айтқан, егер жерді үстіп оқшауланып шектей берсек деген әр нәрсемен қоршап, болашақта қияметке адамдарды көмуге жер қалмай қалады деген ғой. Ғалымдар. Өткені ол қазақта сөз бар, жермен жексен деген сөз бар. Бәріміз ертең тәніміз жермен жексен боламыз. Анау тіпті қабірде лахттың есіктің өзін мына лайдан жасалынған кірпішпен жауып алғанда, ол жерге цемент, шпал бірдеңе қолданбаған. Жер қыртысының өзін лай қылып жасап, жердің өзіне салып, жауып тастаған да. Сонымен топырақ қылып көме салады, басына кішкене белгі ретінде қояды да, жалпы зиратты бір қоршайтын болған, мал кірмесінен аяқ асты болмасын деп. Ал бірақ ол бірнеше ғасырдан кейін өрдің бәрі теп-текс болады ғой. Өйткені мына сүйек 40 күннен кейін ет сүйектен ажырайды. Сөйтеді ет топыраққа сіңіп кетеді. Сөйтеді кейін ақырындап сүйек мүжіле бастайды. Ол сүйекті бірте ол да жоқ болып кетеді. Қараса жермен жексен болады да бәрі. Кейін болашақта ол жерге тағы біреу де жерленуі мүмкін да болашақта. Егер жаңағыдай әркім өзінің жаңағыдай әулетімен қоршап, не бір ана бір Самарқандтың кірпіштерін алғызып, өргізіп жасап жатыр да. Оның бәрі цемент, анау нелерін қашан шірейді ол жерде.
ол қашан жермен жексен болады. А ол деген сөз жерді былайша айтқанда сөйтіп кете берсе деген қияметте адамдар жерленетін жер табылу қиын болады деп айтқан ғой. Олай жасамаңдар деген да ғалымдар. А оны тыңдап жатқан кім бар? Бәрі шейх, бәрінің патуасы бар. Бәрінің өздерінің бір идеясы бар әйтеуір. Дұрыс қой, бірақ дейді де, бірағын қоя тұрсың сен. Жоқ. Тек бірақ жерін сұрайды. Молдеке дейді, өткен ана балам ба, туысым ба айтты дейді. Анау мүсінде тас суреті бола ма болмай ма дейді. Сол жерін ғана бір сұрау болады. Жоқ, бауырым, тас суретті былай тұр сен. Десең, ол жағын білем дейді. Ана суретті қойсам бола ма болмай ма дейді. Аятты жазсам бола ма болмай ма. Сол жерін ғана бір түртіп қояды да. Салатын дейді. Ана мавзолейді сұрап жатқан жоқ. Мен үстіне көк таспен былай қаптаттым, анан үйттім, ақыранда камера қойып қойдым, скамейкасын айтып жатқан жоқ. Ең ақырғы суретін сұрап жатыр, кішкентай. Ана суретті қойсам бола ма? Біреу бір жерде айтқан ғой деймін. Молдекеңдер айтып жатыр. Ана сурет қоюға болмайды деп айтқан жерін тік ете қалған ғой деймін. Тұра тұр, қазір сұраймыз дейді.